Шетелден ақпарат. Перу астанасы Лима қаласының полицейлері қоймалардың бірінен миллиондаған жалған банкноттарды тәркіледі. Тәртіп сақшыларының айтуынша, арнайы операция барысында 2 миллион жасанды ақш доллары мен 1,5 миллионда жалған еуро анықталды. Бұдан бөлек мұнда сол ақшаны жасайтын құрылғы да табылыпты. Сонымен қатар құқық қорғау органдары осы жалған қаражатты жасайтын қылмыстық ұйымның бірнеше мүшесі мен басшысын қолға түсірді.